Елбасының еншісіне қол сұғуға болмайды. Нұрсұлтан Назарбаев пен отбасы мүшелерінің мүлкін қорғарсан күшіне түсті. Яғни Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы туралы заңға осындай өзгертулер енгізілді. Президенттің өз енгізген өзгерістерді парламент шілденің үші күні қабылдаған. Аталмыш заңның үшінші бабының екінші және үшінші тармағына сәйкес президенттік қызметін аяқтаған соң Назарбаев меншігін тексеруге болмайды. Тиіспеушілік Қазақстан Республикасының тұңғыш президентіне, елбасына және онымен бірге тұратын отбасы мүшелеріне жеке меншік құқығына тиесілі барлық мүлікке, сондай-ақ олар пайдаланатын тұрғын үй және қызметтік үй жайларға, қызметтік көлікке, байланыс құралдарына, хат-хабарларға, оларға тиесілі құжаттарға қолданылады. Тиіспеушілік Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің елбасының қорына тиесілі мүлікке де қолданылады. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентіне, елбасына және онымен бірге тұратын отбасы мүшелеріне жеке меншік құқығымен тиесілі мүлікке, сондай-ақ оның қорының мүлкіне қандай да бір шектеу қойылмайды. Аса ірі көлемде Назарбаев меншігінің бар екенінің айтылып тұрғаны бірінші рет емес. Осыдан 10 жыл бұрын алғашқы ресми ақпаратты экс-премьер Иманғали Тасмағамбетов парламентте айтқан болатын. Ол бойынша 1996 жылы шетелдік банктің бірінен Назарбаевтың жеке шотын ашып, мемлекеттік 1 миллиард доллары сонда аударылған. Халық игілігі үшінміз. 1 миллиардтан бастау алған дүние мүлікті бүгінде заңмен қорғау 2 сағатының таяп қалғанын аңғартса керек. Осы компаниялардың барлығында ертең мемлекет есебінен мемлекет жаңағы тексерісінен құтқарып қалудың бірден бір осындай амалдарын іздестіріп жатқан болу керек. Соған қарағанда президенттің өзі де және президенттің отбасы мүшелері де оның айналасы да Назарбаевтың ақырындап кету жаңағы дәуіріне одан кейінгі заманға дайындық үстінде екендігі айқын болып отырған сияқты. Тарихтағы авторитарлы немесе диктатор басшылардың соңғы өмірлерін мысалға келтірген Жасарал Қуанышәлин, егер халық қаһарына мінсе, мемлекет басшыларын ешбір заң қорғай алмайды деп түйеді. Адамзат тарихы диктаторлардың қайғайсын болса да, қашан болса да, бұл сияқты заңдардың қорғаған жағдайын білмейді. Бұларды барлығы да осылай қабылдаған әртүрлі заңдар. Сондықтан бұл әншейін ғана деп өзін өз алдау. Ешқандай кәдеге аспайтын, ешқандай пайда өрмейтін, қайталап айтам, далбаса тірлік. Тиісуге болмайтын статусы бар мекемелер тізімі де көбейе түскен. Бұл жолы АВК Астана, Фонд Инвест компаниялары, жылжымайтын мүлікті басқару дирекциясы мен Қазақстан Тудей ақпарат агенттіктері бар. Сондай-ақ бүгінгі президент жалғыз құрылтайшысы болып табылатын Қазақстанның тұңғыш президенті атты жекеменшік қорда қорғауға алынған.